Астанада шайбалы хоккейден президент кубогы жолындағы халықаралық турнир өтуде. Бүгін Нижнекамскінің нефтехимигі 3-ші орын үшін болған ойында Новокузнецкінің металлургын ұтты. Есеп 5-4. Ал президент кубогын омбының авангарды мен барс командасы сарапқа салуда. Өзге де спорт жаңалықтары келесі бейне материалымызда. 16-28 тамыз аралығында Қытайдың Нанкин қаласында 18 жасқа дейінгі жасөспірімдердің 2-ші жазғы олимпиада ойындары өтеді. Бүгін көпшілік Алматыда осы сынға қатысатын Қазақстан құрамасының спортшыларын шығарып салды. Қытайдағы ойындарға жерлестеріміз спорттың 21 түрінен сынға түседі. Ұлттық құрамада 43 жолдама бар. Ел намысын 51 спортшы қорғайды. Нанкин олимпиадасына әлемнің 200-ге жуық елінен 3877 жиналып, 33 спорт түрінен 184 медальдар жиынтығын сарапқа салады. Қазақстан 4 жыл бұрын Сингапурда өткен жасөспірімдер арасындағы бірінші жазғы ойындарға 47 спортшы апарып, 6 медаль ұтып алған еді. Биыл мамандар 3 алтын медальға қол созуды жоспарлап отыр. Нанкин олимпиадасында көк туды боксшы Абылайхан Жүсіпов көтеріп шығады. Аралас жекпе-жектен Қазақстан құрамасы Бурабайда оқу-жаттығу жиындарын өткізуде. Баян Жанғалыптан тәлім теретін жігіттер қыркүйек айында Минскіде жалау желбірейтін әлем чемпионатына дайындалуда. Қазір жиында 24 спортшы бар. 65 келіде Сергей Морозов, 70 келі салмақта Азамат Бақытов пен Дмитрий Ермолаевқа сенім артылады. Бас бапкер әлем біріншілігінде жалпы командалық есепте топ жаруға ұмтыламыз дейді. Дәл қазір спортшылармен бірге ресейлік тілшілер де жүр. Көрші елдің танымал журналистері Қазақстандық аралас жекпе-жек шеберлері туралы деректі фильм түсіруді қолға алыпты. Енді екі айдан кейін ресейлік көрермендер қазақстандық жігіттердің жұдырығын естиді дейді жоба авторлары. Венгрияның Тишайварош қаласында триатлоннан әлем кубогының кезең өтті. Алдымен суға жүзуден 1500 метрде Канада мен америкалық спортшылар алда болды. Дәл осы сында 13-ші нәтижені көрсеткен голландиялық Рэйчел Кламер 40 шақырымдық веложарыста алдына жан салмады. Одан кейін спортшылар 10 шақырымға жүгірді. Суға жүзуде ғана қалып қойған Рэйчел Кламер қалған екі жаттығуда ешкімге дес берген жоқ. Нәтижесінде 59 минут 31 секунд көрсеткішпен голландиялық триатлоншы кезең жеңімпаз атанды. Кламерден 7 секундқа қалып қойған венгриялық Маргит Ваник 2-ші орынға ел кетті. Елдер арасындағысында осы Маргиттің ағасы Акош Ваниктің топ жарғанын айта кетейік. Ақштың Цинциннати қаласында теннистен дәстүрлі халықаралық турнир басталды. Америка ашық біріншілігі қарсаңындағы қара жарысқа мықтылар түгел қатысуда. Жарыстың бірінші күні француз Гаэль Монфис аргентиналық Федерико Дельбонистен басым түсті. Есеп 6-3, 3-6, 6-3. Осы турнирдің өткен жылғы жеңімпазы Рафаэль Надаль жарақатына байланысты жарысқа қатыса алмайды. Бас жүлдеден үміткерлер қатарында әлемнің бірінші ракеткасы Новак Джокович бар. Қанат Базылхан, хабар агенттігі.